Оспет әкімдердің есебі еліміздің өзге де аймақтарында өтті. Ондағы залдың жартысын мәслихат депутаттары мен жергілікті шенеуніктер толықтырса, қалған бөлігі қарапайым халыққа бұйырды. Мәселен, Ақмола облысының әкімі Сергей Кулагин астана маңындағы жер телімдеріне заңсыз үй салып алғандардың әрекетіне ерекше тоқталды. Аймақ басшысы мұндай пысықайлардың қонысын ешбір соттың шешімінсіз күреп тастайтынын ескертті. 190. Бұл нағыз бассыздық. Қоянды мен Астана маңында 195 жер телімі заңсыз берілген. Тұрғындар оған үй салып алған. Ал енді жаңадан үй салатындарға айтарым, құжаттарыңыз жоқ болса, мән жайды анықтамастан күреп тастаймыз. Ал Қостанай облысының басшысы өткізген жиында ауыл шаруашылығына қатысты мәселелерге басымдық берілді. Алдымен Нұрәлі Сәдуақасов 2014 жылы жиылмай қалған астықты, одан кейін өңірдегі құлдырап кеткен автокөлік саудасын сөз етті. Әкім аймақтың кәсіпкерлерін ұлы жеңістің 70 жылдығын тойлауға қолғабыс етуін өтініп, алдағы уақытта облыс бюджетінің оңтайландырылуы мүмкін екенін айтып өтті. Намечен ряд перспективных проектов. Бюджеттің кірісі мен шығысын реттеу үшін 6 миллиард теңгені үнемдеу жоспарланған. Ал оны қандай салаға жұмсайтынымыз жылдың екінші бөлігінде анықталады.